Солтүстік Қазақстанда 8 жасар қыз іздестіріліп жатыр. Болжам бойынша ол Есіл өзеніне батып кетуі мүмкін. Жасөспірім ауылда тұратын әжесінің үйіне демалысқа барған, күндіз үйден шығып қайта оралмаған. Зейнеткер немересінің жоғалғанын бірден учаскелік инспекторға хабарлаған. Құтқарушылар мен еріктілер баланы іздеп жатыр. Ауылдан шамамен 500 метр жердегі өзеннің жағасында оның киімдері табылды. Онымен бірге ойнаған тетелес ағасы ата-анасына қыздың суға кеткенін айтқан. Водолазами проводится погружение в воду. Күндіз-түні сүңгуірлер жұмыс істеп жатыр. Есіл өзенінің 7 шақырым аумағын сүзіп өтті. Жағалауда полиция жергілікті атқарушы орган мамандары іздестіру шараларын жүргізуде. Әзірге нәтиже жоқ. Ал Ақмола облысында қызын құтқарамын деген 43 жастағы әйел Нұра өзеніне батып кетті. Балық аулауға барған анасы қызының суға түсуіне рұқсат берген, бірақ баланың қатты ағысқа төтеп бере алмай батып бара жатқанын байқап қалып құтқаруға асыққан, өкінішке қарай өзі судан шыға алмады. Ал 10 жасар қыз тал қармап үлгеріп аман қалды. Оны ауыл тұрғыны алып шыққан, сондай-ақ Қопа көлінде суға шомылмақ болған 40 жастағы ер адам батып кетті. Биыл өңірде осымен 5-ші қайғылы жағдай тіркелді. Мамыр айынан бері 800-ден астам рейд өткізіліп, 214 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған.